Құрметті тыңдармандар, сіздердің назарларыңызға балалардағы зәр шығару жүйесінің инфекцияларының жіктеу диагностикасы атты дәрісті ұсынамыз. Дәріс 2014 жылғы Қазақстан Республикасының ұлттық клиникалық хаттамалары бойынша жасалған. Зәр шығару жүйесінің инфекциясы терминінің негізгі дефинициясы бұл зәр шығару жолдарындағы бактериялардың өсуімен көрінетін ауру топтарын біріктіреді. Маңыздылығына тоқталатын болсақ, зәр шығару жолдарының инфекциялары нефропатия құрамында бірінші орын алады. Бүкіл инфекциялық аурулардың ішінде екінші орында, нефрологиялық бөлімге түскен аурулардың ішінде 77-ден 89%-ына дейін құрайды. Ал таралуы бойынша 1000 балаға шаққанда 19,1 орындық жағдайды құрайды. Соңғы 10 жылда балалар арасында зәр шығару жолдарының инфекциясы 2 есеге, ал жас өспірімдер арасында 3 есеге өскенін білеміз. Жіктеуіне тоқталатын болсақ, маңызды бактериурия деп диагноз қоямыз. Маңызды бактериурия бұл зәрдің орташа таза үлесінде 10-ның 5 дәрежесінен көп бактериялар анықталған кезде айтамыз. Аз симптомды бактериурия деп зәр шығару жүйесінің инфекциясы 10-ның 5 дәрежесінде бактериялар болып, бірақ клиникалық көрінісіз жүретін болса. Қайтарымды зәр шығару жүйесінің инфекциясы деген диагнозды 3 жағдайда қоямыз. Бұл бірінші, 2 немесе одан да көп эпизодты зәр шығару жүйесінің инфекциясы болған болатын болса, және ол жедел пилонефритпен жүрсе. Екінші жағдай, 1 эпизодты зәр шығару жүйесінің инфекциясы пилонефритпен, және бұған қоса одан да көп асқынбаған эпизодты зәр шығару инфекциялары болған жағдайда. Үшінші жағдайда бұл 3 немесе одан да көп асқынбаған зәр шығару инфекциясы қайталамалы түрде өтетін болса, онда қайтымды зәр шығару жүйесінің инфекциясы диагнозы қойылады. Жедел пилонефрит немесе зәр шығару жүйесінің инфекция асқынысы деп атаймыз оны. Бұл қызбаның 39 градустан жоғары болып, интоксикация симптомдары көп мөлшерлі қысу, сусыздану, бүйректің жоғарғы сезімталдығы, креатининнің жоғарылауы арқылы көрінеді. Асқынбаған зәр шығару жүйесінің инфекциясы немесе цистит диагнозы, егер де зәр шығару жүйесінің инфекциясы ыстығы аздап көтеріліп, дизуриялық көріністер болған болатын болса, зәр шығаруы жиілеп, және асқынған зәр шығару жүйесінің клиникалық көріністері болмаған кезде қоямыз. Балаларда уросепсис немесе атипті зәр шығару жүйесінің инфекциясы диагнозы қойылады, егер баланың жағдайы ауыр болып, қызбасы болып, аздап зәр тамшылары болса, құрсақ қуысы мен қуықтың ісігі болған жағдайда, креатининнің жоғарылап септицемия 48 сағат бойынша антибиотиктермен емделгенде оған жауап болмаған кезде, және эшерихия коли тобынан басқа теріс топтарға жататын микроорганизмдермен шақырылған инфекцияларды атаймыз. Жеке тоқтап кету керек, маңызды және асимптоматикалық бактериурия қазіргі кезде жиі кездесуде, сондықтан да айтып кету керек, бұл бактерияның диагностикалық титрі бұл 10-ның 5 дәрежесінен және одан да көп болып, бактериялардың бір немесе бірнеше түрінің анықталып, бірақ клиникалық көрінісіз жүруін айтамыз. Созылмалы пилонефрит анықтамасына тоқталатын болсақ, балаларда қазіргі кезде себепсіз гипердиагностика жүруде. Балаларда бірнеше қайталанған асқынған пилонефритпен жүрген инфекцияларды бірнеше жылдан кейін қайталатын болса, оларға созылмалы пилонефрит деген диагноз қойылған. Бұны біз себепсіз деп, қате деп санаймыз. Бүйректің пилонефриттік бір өсуі болған жағдайда дәлелденген қайталамалы персистентті инфекция болмаса, және
қандай да бір органикалық өзгеріс болмаса, бүйректінде оны созылмалы деудің қажеті жоқ деп есептейміз. Зәр шығару жүйесінің жедел инфекцияларының клиникалық көрінісі шағымдарына тоқталатын болсақ, бұл дене қызуының жоғарылауы, зәр түсінің өзгеруі, белде іш аймағында ауырсыну болуы мүмкін, аз көлемдегі жиі дәретке отыру, әлсіздік, шаршағыштық, тәбетінің төмендеуі, ауырсыну және зәр шығару кезінде күшену, императивті зәрге отыру деп. Анамнезіне тоқталатын болсақ, бұл анамнезінде ұл балалардағы фимоз, баланопастит, қыз балалардағы гульбет, гульбовагенит болуы, іш қатулар болуы. Анамнезінде эпизодты түрде зәр инфекциясы, жүрек айнуымен, айнуынсыз да жүруі мүмкін, айқын емес іштегі ауырсынулар, құсулар, этиологиясы айқын емес ыстығының көтерілуі жатады. Физикалық балаларды тексерген кезде әртүрлі интоксикация симптомдарын анықтаймыз, зәрлік симптомдарды анықтаймыз, зәр, жиі зәрге отыру, бұлыңғыр жағымсыз еспен зәрдің шығуы, балаларды зәрді ұстай алмауы да мүмкін, зәр шығару аномалиясы немесе тік ішек тонусының болу, орқ-мұртқа аномалиясын анықтаймыз, фимоз, синегиялар анықталуы мүмкін, қуықтың пальпациясы кезінде фекалит, бүйрек пальпациясында балаларда сезімталдықты анықтаймыз. Ол балалардың өзін жайсыз сезінуімен кіші жастағы балалардың жылау арқылы білдіреді. Лабораториялық тексерістерге тоқталатын болсақ, жалпы қан анализінде бұл қанның ұйу жылдамдығының жоғарылауы, лейкоцитоз, нейтрофилоз, биохимиялық қан анализінде S-реактивті белоктың жоғарылауы, гипонатремия, гипокалемия, созылмалы бүйрек ауруы кезінде креатинин мен мочевинаның жоғарылауы мүмкін, жалпы зәр анализінде лейкоциттердің зәрде центрофугталған зәрде 5-ден жоғары болуы, ал центрофугтан өтпеген зәрде 10-нан жоғары болуы, ал бактериологиялық зәр тексерілісі бұл зәр шығару жолдарының инфекциясының диагностикасындағы алтын стандарт болып табылады. Бұл дәлелді медицинаның А тобына жатады. Онда эшерихи коли және грам теріс микроорганизмдерді анықтаймыз. Зәр шығару жолдарының жедел инфекциясының диагностикалық критериялары бұл да дәлелді медицина бойынша А тобына жатады. Қасаға үсті аспирациялық әдіспен зәрді зерттеуге алатын болса, микроорганизмнің кез келген түрінің анықталуы 99% жағдайда бізге диагноз қоюға көмектеседі. Ал қуық катетеризациясы арқылы зәрді алатын болса, онда 5 көбейтілген 10-ның 4 дәрежесінде анықталған болатын болса бактериялар, бұл 95% жағдайда диагноз қоюға көмектеседі. Ал еркін зәр жинау әдісімен алған болатын болса, онда 10-ның 5 дәрежесінен жоғары болатын болса, 90-95 жағдайда бізге диагноз қоюға көмектеседі. Визуалды тексерістер бұл зәр шығару инфекцияларының диагностикасында өз маңызды орны бар. Қандай зерттеу жүргізіледі? А-типті немесе қайталамалы зәр шығару инфекциясы 6 айға балаларға дейін болатын болса, онда 4-6 айдан кейін міндетті түрде синтиграфия жасалады, және ультрадыбыстық зерттеу кезінде қандай да бір органикалық өзгерістер, мысалы несеп ағар рефлюкс анықталған болатын болса, онда міндетті түрде медициналды цистография жасалуы қажет. А-типті немесе қайталамалы зәр шығару инфекциясы 6 айдан 3 жасқа дейінгі балаларда болатын болса, бұл балаларға да 4-6 айдан кейін динамикалық синтиграфия жасалынады. Ал қуықтың ультрадыбыстық зерттеуі кезінде ешқандай да өзгеріс жасалып анықталмаса, онда микционды цистография жасалмайды. 3 жастан және одан асқан балаларда 4-6 айдан кейін динамикалық синтиграфия міндетті түрде жасалу керек.
ультрадыбыстық зерттеу кезінде қандай өзгерістер анықтаймыз? Бұл кезде бүйректің екі жағының ұлғаюы, асимметриясы, бүйректердің шығару жүйелерінің кеңеюі, паренхимасының қысқаруы болуы мүмкін. Ультрадыбыстық зерттеу кезінде бүйректегі қандай да бір аномалияларды анықтауымыз мүмкін. Егер де қандай да бір органикалық өзгерістер анықталмаса, онда келесі медициналық цистография немесе нефроцинтиграфия жүргізбейміз балаларға. Медициналық цистография жүргізген кезде біз балалардағы бір немесе екі жағындағы қуық несе бағарлық рефлюкстің бар екендігін анықтаймыз. Нефроцинтиграфияда бұл бүйректің қызметі анықталынады. Асқынған және асқынбаған зәр шығару инфекцияларының жіктеуіне тоқталатын болсақ, асқынбаған зәр шығару жолдарының инфекциясы цистит. Бұл кезде ыстығы аздап көтерілген 39 градусқа дейін, интоксикация белгілері аздаған, сусыздану, іштегі белдегі ауырсыну болмауы мүмкін, бірақ дизуриялық белгілері анық болады, лейкоцитурия зәрінде, бактериурия. Ал асқынған зәр шығару жолдарының инфекциясы немесе пиелонефритке тоқталатын болса, ыстығы 39 градус және одан жоғары, айқын интоксикация белгілері, сусыздану, іштегі белдегі ауырсынулар болуы мүмкін, аздаған дизуриялық және лейкоцитурия, бактериурия болады. Еміне тоқталатын болсақ, емнің негізгі мақсаты бұл интоксикация белгілерін, гипертермия болған болса, балаларды соларды азайту, немесе мүлдем жою, қандағы және зәрдегі лейкоциттардың санын қалыпқа келтіру, бүйрек қызметін қалыпқа келтіру болып саналады. Емдеу тактикасына тоқтайтын болса, бұл диета. Диетасында белокты адекватты енгізу, 1,5-2 грамм килограмм салмағына, калориясы жасына сай болу керек баланың. Ішу режимі көп көлемде сұйықтық ішкізіледі. Медикаментоздық еміне тоқталатын болсақ, бұл жаңағы бактериологиялық себудің нәтижесіне байланысты антибактериалдық ем, дезинтоксикациялық ем, нефропротективті емді созылмалы бүйрек ауруларының 2-ші дәрежесінен 5-ші дәрежесі аралығында жүргіземіз. Бұл медикаментозды емдеу жедел зәр шығару жолдарының жедел инфекциясы өз алдына жеке дәріс түрінде береміз. Амбулаторлық жағдайда бақылау бұл жалпы және қан анализін 3 айда бір алып тұру керек. Креатининді 6 айда бір, 3 айда бір нефролог дәрігерге қаралып отыру керек. Емінің эффективтілігінің индикаторы ретінде бұл интоксикация және гипертермияның жоғалуы, қандағы зәрдегі лейкоциттің қалпына келу, бүйрек қызметінің қалпына келу деп санаймыз. Қай жағдайда балаларды больницаға стационарлық емге жіберілеміз? Ол екі жолмен жедел түрде және жоспарлы түрде жүргізіледі. Жедел түрде баланың жағдайы ауырлап, ыстығы көтеріліп, интоксикация белгілері болған кезде стационарға жіберіледі. Ал жоспарлы түрде, егер де біз амбулаторлық түрде жүргізген еміміздің белсенділігі болмаса, және созылмалы бүйрек ауруларының 2-ші және 5-ші дәрежелерінде жүргізіледі. Амбулаторлық деңгейде жүргізілетін диагностикалық зерттеулер бұл жалпы қан анализінде 6 параметр бойынша, жалпы зәр анализі, зәрді бактериологиялық зерттеу, қанның биохимиялық анализі, бүйректің және қуықтың ультрадыбыстық зерттеуі. Бұл амбулаториялық көлемде істелінетін. Стационарлық көлемде бұл қанның биохимиялық талдауы, қанның стерильдігі, морфологиялық қасиеттері анықталады, қанның газдық құрамы, қан тобы, резус фактор, зәрдегі ақуызды анықтау,
құрсақ қуысының рентгенографиясы қажет болғанда, компьютерлік томография қандай да бір обструкция бүйрек жолдарында, бүйрек тініндегі обструкцияның бар жоғын жоққа шығару мақсатында. Құрсақ қуысының бүйрек тамырларының ультрадыбыстық зерттеуі, цистография, бір тонды эмиссионды компьютерлік томография және бүйректің динамикалық сцинтиграфиясы жүргізіледі. Назарларыңызға рахмет.